Евразиялық экономикалық одақ аймағында балық өнімдеріне қойылатын талап күшейді. Енді балық қаптамасында мәліметтер толық болуы тиіс, тіпті тағамға қосылған мұздың мөлшері де көрсетілуі шарт. Сонымен қатар қатырылған балықты салқындатылған деп, немесе қаптамасын ауыстырған саудагерге жазаға таң. Ірі көлемде айыппұл салынады. Сондықтан балық бизнесімен айналысатындар ережені бұлжытпай орындауы тиіс. Дегенмен, осы күнге дейін ескі талап бойынша жұмыс істеп келген кәсіпорындардың жаңа талапқа бейімделуіне 2 жыл уақыт берілді. Олар өз өнімін 2019 жылға дейін саудалай алады. Одан кейін жаңа ереже бойынша жұмыс істеу шарт. Мұндай техникалық талапты одаққа мүше 5 мемлекеттің мамандары мақұлдады. Жаңа ереже тұтынушылар үшін тиімді. Астың тазалығына алаңдамайды. Әрі бағасы да қолжетімді болады. Не секрет, что зачастую рыба продавалась у нас с повышенным содержанием льда. Қазір саудаланып жатқан балық өнімдерінің құрамында мұздың көп екені, яғни 3-тен 1 бөлігінің мұз екені құпия емес. Енді мұндайға жол берілмейді. Арнайы талаптар әзірленді. Дайын өндірілген балықтың құрамында мұз 5%-дан, шаян тәрізді өнімдерде 7%-дан аспау керек. Сонда тұтынушылар сапалы әрі қауіпсіз өнімге қол жеткізеді.